Тасайлықтар үшін азан дауысын есту көптен бергі арманы. Өйткені мешіт болмаған. Бес мезгіл намазын қалт жібермейтін Әлішер Төлегенов бұған дейін жамағатпен құлшылық жасау мұң болғанын жасырмайды. Ұлысының ұлы күнінде жаңа мешіт ашылып, Тәңір сыйына тап болғанына тәубе етеді. Жұма намазымыз бар, айт намазымыз, соның барын оқу үшін кім сайрамға барады, кім қалаға барады, көлігі барлар қалаға барады, көлік жоқта жаяу сайрамға шығады. Сол қиыншылықтар, ораза уағында тарауық намаздарын ана үйде, мына үйде жиылып оқып, сонда қиыншылықтар болды. Нұртасай мешіті 700 адамға арналған. Құлшылығы үй екі қабатта. Мұнда жамағатқа барлық жағдай жасалған. Мешіті өз қаражатына тұрғызған Қалдарбек Есіркепұлы халық үшін игілікті іс жасау әрбір қалталы азаматтың парызы деп біледі. Енді алырса сол бір тілейтін болса, осы салған мешітіміз жамағат көбейіп, жастар көбейіп, тәрбие алсын деп ең мақсатым сол. Бақыт деп есептеймін. Халықтың бақыты, халықтың несі игілігі жасалсын. Ораза айт мерекесі пайдалануға берілген мешіт тасайлық ағайынның руханиятын арттырары сөзсіз. Ал жамағат үшін мешіт салдырған жанға тоқтаусыз сауаптар жазылады екен. Асқар Сатбаев, Камила Сайфулина, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.